Жаңатастағы көпқабатты үйдегі өрт балалар бөлмесінде тұтанған. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы брифинг кезінде мәлімдеді. Ал түтінге тұншыққан бүлдіршіндердің төртеуін анасы іштен өз қолымен алып шыққан. Оқиғаның мән-жайын куәгерлер білдірді. Қазір оқиға орнында сарапшы мамандар әлі де жұмыс істеп жатыр. Үйдің кіреберісін полиция күзетіп тұр. Баклашка су менен полотенце бериңиз деди. Мен ачтым. Бердим. Бирок айхайлап неткенде айхайласа барымы чыгат элек ко. Башта мына жерден бар уже дым мындай чыга албайсың. Сойдун өздөрү анан подружкасы кирип чыгайын десе, кирабаптырда өзү кирип эки баласын алып чыкты. Бул башка иш деп мен билдим. Кайгылуу окуяганын мен-жайын өрт болгон үйдүн тургундары айтып берди. Төмөнкү кабаттагы көршүлөрү кеч эстидик деп отур. Өрттү сыртта жүргөн адамдар байкап кабар берген. Өрт сөндүрүүчүлөр келгенче патерден 5 баланын 4-үн анасы өз колу менен алып чыккан. Оларды жедел жардам келгенче көршүлөрүнүн көлүгү менен ауруканага алып кеткен. Өкүнүчкө орай сабийлер ауруканага жетпей көз жумду. Невозможно было зайти. Мына полго дейин түтүн вот этот пластмасса. Не түтүн этот, как-то бир неме. Я чуть кирдим, вот мына жерден кирдим, кайтып чыгып кеттим. Я аварияга салып койгон жок, себеби биз кече криминалдан кирип көрдүк го. Мына сам только с этого стороны розетка. И все. О, жолдо кайтып болот. Скорый келген жок, отправили немеге. Мына ашы машина менен. А, жедел жардам келмеген ба? Кийин келди го. Күт попозже. Өрт болған пәтер балалардың нағашы апасының үйі екендігі белгілі болды. Ал бұл отбасы көп балалар ретінде пәтер кезегінде тұр. Бірінші класқа енді барған бала ғой. Қалған басы ортасы бір жастан өзі бір тізіп жүретін шешесінің артында. Мамасы басын ойнады, осы жерде отырады қарасы есіктің алдында. Жас семьялар ғой. Былтырдан бері не болды бұлар? Мамасының орнына көшіп келді ме өле алды. Бұрын әке шешесінің квартирасы тұр. Зардап шеккен отбасыға қажеттіліктеріне қарай жәрдем көрсетіледі. Жергілікті әкімдік өкілдері алдағы уақытта өрт болған үйді жөндеп, қалыпқа келтіріп береміз деп отыр. Қара жамылған әулет бүгін 5 баланы жер қойынына тапсырды. Жерлеу рәсімі Талас ауданы Үшарал ауылында өтті. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев арнайы барып мемлекет басшысы және өзінің атынан туған туыстарына көңіл айтты. Қазіргі таңда қайғы болған отбасына түрлі-түрлі көмек көрсетіп жатыр. Ақшалы психологтар тартылды. Мына жерлеуге байланысты іс-шараларға ұйымдастыру жұмыстары атқарылып жатыр. Әзірге өрттің неден шыққанын мамандар дөп басып айта алмай отыр. Пәтер жалпы көлемі 40 шаршы метр пәтер болған. Соның балдардың детский комната дейміз ғой, сол балдар бөлмесінде өрт басталған. Соның оның өрттің қызу себебінен тез жанатын құрылғыларға әсері тиген, абай деп жатамыз. Қазір арнайы сараптама тағайындалған. Жұмыс қорытындысы қосымша хабарланады. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24.